Осы магнитофондарың қалмайды екен сендердің. Романтика. Таза романтика. Ауылдан, бірақ магнитофон ауылда. Прокатқа бердім. Әйелінің подружкалары Алматыдан келе жатыр. Күтіп аламыз кесін. Алматыдан қыздар құрбыларын қыдырып келе жатыр, соларды күтіп аламыз. Кесін, до конца күтіп аламыз. До конца шапсыламыз. Коля! Коля! Поляға кетіп қашы. Қайға? Поляға. Полядан азында жеті жарымда келдім, тежіп. Коля, балашаған бәрін тракторға мінгізді бір жерге қыдырып кетіп қашы. Денің сау ма? Адам трактормен қыдыра ма? Мен ашып кетеді ма? Қыздармен жеке оңаша әңгіме айтайшы енді, Коля. Кесін күтіп аламыз, до конца күтіп аламыз. Костюм шалбарын киіп алмайсың ба? Не мынау үстіңе киіп алғаның? Қайсы? Костюм шалбарын кимейсің ба? Не мынау? Трактормен подсветку киіп алғаным. Құдайға шүкір, трактор бар. Беларусь 60, көк. Автомат, коробка, по полной комплектации. Коля, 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 мен сені бар ғой, құрбыларыма бар ғой, мұғалім деп айтып қойдым. Кімді? Сені. Неменеге? Тракторист деп айтуға намыстандым. О, жарты бас. Менен намыстанып жүрсің ба? Жоқ. Сен менен намыстанып жүрсің ба? Мұғалімнің айлығы қанша? 60 мың. Менің бір телешке рейс көмірім қанша? 30 мың. Айына қанша рейс жасайын? 10 рейс. Кімнің авторитет күшті? Мұғалімдікі. Мұғалімнің зарплатасы қанша? 60 мың. Менің бір телешке көмір рейсім қанша? 30 мың. Айына қанша рейс жасайын? 10 рейс. Қанша болады? 285 мың. 300 мың. Қалған ақшасы қайда? Осы айда 285 мың шықты деп әкелдің ғой қолыма санап, Коля. Коля, қалған ақшасы қайда дедім. Қайда қалған ақшасы, Коля? Кейде 285 мың шат, кейде 300 мың шат. Бұған тұрапайдың бай жазғанына байланысты. Жоқ, мұғалімнің зарплатасы қанша? Айтшы. 60 мың. Менікі 300 мың? Иә. Кімнің авторитеті күшті? Мұғалім болса шығы. Трактор айдайым, намыстанбайым, трактор айдайым. Құдайға шүр, Беларусь 60 трактор бар. Ауылда кімсің? Колям. Колеге апарт басташ, бос емеспін, бос емеспін, ертеңге. Колеге апарт бастасай, бос емеспін, ертеңгеш. Құдайға шүр, колеге. Айдам яқпаш, Коля. Айдайым, тақасы айдайым. Коля! Газын беріп айдайым. Анау, Беконай көл атыр ғой? Беконай? О, Беконай, Беконай. Ой, жа Коля, немнеге шақырасың ма? Осында жүрмейтін жер жоқ екен. Давай. Кластасың ғой, кластасың. Немнеге шақырдың оны? 11-ші бірге оқығамыз. Қайтен оқыса? Запорожье бар, құдайға шықыр. Ауылда, жалғыз машина. О, немнеге шықынай! Кет жанақа! Өзі жүгірмек кесей, осының ерінегімдер болса. Айтамын. Қалай, Беконай. Беконай деген кластасым, екеуіміз 11 жыл бір партада отырғанбыз. Құдайға шүкір, Запорожьеде ауылда. Неменеге? Август айында құлашын киіп аласың? Таза норка ғой, қымбат. Таза норка болса, жылынақай киесің бе? Мезгілмен кимейсің бе? Ауылдың балдарына таңғалам ба? Коля! Не? Магнитофон керек. Магнитофон өзіме керек. Коля! Магнитофон өзіме керек. Коля! Шөмбірәшкенің проводы отыр. Шөмбірәшке? Иә. Армия кетіп бардым ба не? Иә. Өткен айдың 17-сіне сүндет той бөбеді ғой. Білмеймін, сені шақырады, бата берсін дейді, аумин. Қойында мен інімді әскерге шашылып дейін. Қайда барасың, Коля? Кетші нақа! Жарым десе, кетші нақа! Жүгірмек дейсің, ермегі болсын. Коля, барма. Үш әнімді әскерге шашылып дейін, бата беріп дейін. Коля, проводқа барма, поляға бар дейін, Коля. Коля, ішпе! Коля, сенің арқан бар ғой, ішпе! Коля, ауырып қаласың. Саған арақ жақпайды, аузыңа да алма, Коля. Бақшы іште, Коля, алма. Саған арақ жақпайды, Коля, ауырып қаласың. Спейм, сәл-сәл көрім. Коля, сен сәл-сәл көрсің, сені бұрапта көрмей қаламыз ғой. Іште, Коля, ауырып қаласың. Жаным, әшейін жақсы көріп мені. дипломмен ауылға деген бағдарламамен келгеніміз ғой осында. Сөйтсем ол бағдарлама келін керек ауылға деген бағдарлама екен ғой. Қалып қойдық осы жерде. Құдайға шүкір, өкімет үй берді, жұмысқа тұрғызды, кредитке ақша берді, күйеуге түйдім, бала шағалы болдым. Құдайға шүкір, осы ауылда менмін деген келіндердің бірімін құдайға шүкір. Анау Алматыдан, сонау Алматыдан бадрушкілерім іздеп келіп жатыр, соларды күтуге жарап жатырмын. Өлі! Әй, мына бар, келе жатыр ғой. Жандарым! Нені іздеп сонау Алматыдан? Өлі! Еке өзгермепті да. Ой, тоба! Жандарым, сол күй өзгермеген, ой, тоба! Кесін, кесін. Аха, Шакизат, Ақкүлеке. Ой, келеді. Ой, жандарым! Қалайсыңдар, ей! Ей, қалайсыңдар! Ей! Жандарым! Ой, зорға жеттік қой. Далеко, далеко деп әрең жеттік қой. Клобустың шетіне тұрасы ма, неміне бөлі? Қалайсыңдар, жағаман есесіңдер ма? Ой, тоба, өзгермепсіңдер. Сол күйі, ой, тоба. Өзгермеген. Өлі! Не болды? Сейірім салмаппын ғой. Қағы кетті? Білмейм. Ой, бай. Қайтты кетілерім. Не қылды? Сейірім салып келді. Үлгердің бәр? Ой, мен бұз-бұз деп отырмайын. Саусағандарын тығамда фыс-фыс дейін болды. Қалайсыңдар қыздар? Жақсы. Анализін жеттіңдер ма? Сені көріп, студент кезім есіме түсіп кетті. Ой, тоба, мен де сендерді көріп жаман жүрегім айнып. Еді, қуанып жүрегім лүпілдеп тұр. Айтыңдаршы, қыздар. Үшеуміз қандай едіге, айтыңдаршы. Каптырай поросенок. Еді. Не, мүшкетер, мүшкетер сәктетіп қой, айтыңдаршы, қыздар. Орысша, ұмытқарсың ғой, ә? Ұмытқалды қой, ауылға келмеген. Өлі, қыздар, май жесіңдер ма? Көп үскілейін онда. Қанша келемендер жүгіледі екен? Қаза пысық қылып тұғына бай. Қайт келеді. Өлі, сүт-сүт, қолың күйеді ыстықтау. Күймейді. Қолым күш-күш болып кеткен қой, күймейді. Күйем дегенше апар білгіріп. Өлі, қаға кетті құны? Спидометр қанша көрсетеді екен? Соны айтам. Келді. Қалайсыңдар қыздар, аман есіңдер. Жадырлан жасыма. Тірлік істей алмай тұрамайсың ба? Үйреніп қағам ғой еді. Өбірі, айта беріңдер. Қалай жадырларың жақсыма? Несе басыңдар. Өздерің жағдайларың аман есіңдер. Не болған саған? Не болған? Не болған? Сен біздің курстың мисс едің ғой, сен мисс. Симпоте едің ғой. Құдайға шүкір, ауылда да миспін мен әлі. Нені шашың? Шашыма не бопты? Сендер келеттігесін қысқартып қойаған түрім ғой, ұнамай қалдым әлі? Өсірмейсің бай шашыңды? Өй, біздің ауылда шаш өсірсең, биткеп кетеді. Біздің ауылда орамал деген авторитет. Мынаны тағып аласында күштеп жүре бересің. Ішінде не бар, не жоқ көрінбейді да. Да, бір ауыл деген рахат қоя. Натуральный продукт, піскен айран, қорт, ірімшік, жей бересің, жей бересің, жей бересің. Жей бересің. Ой, Шаки, студент кезінде тамақ туралы айтатын көршінің баласы армияға кетті, құтты осыны айтып келеші. Қойшы? Безілей бересің арда берді? Көрші қой ет болады ғой, енді айтып келейін да, құтты осыны айтып келейін. Біз ше? Сендер келді деп айтам ба? Мақыл, сендер келді деп айтам. Қалада жұмыс таппадың мен? Қалада жұмыс жоқ па не? Біздің ауылға кеше, біздің ауылда жұмыс көп. Бойдақтарды алама? Сен келсең, сені бірінші алады. Өкімет үй береді, жұмыс береді, кредитке ақша береді, күйеуге тиесің, бала шағалы боласың, мен сияқты қаласың сосын. Мен сендерге бір қызық айтайын. Қалай күйеуге тидім, қылық шығардым. Мен саған күң емеспін дедім. Мен саған құл емеспін деп едім. Күйеуімді 3 күн көрмей қалдым. Қойшы? Е? Келді ма? 4-ші күні келді. Дом работница алып кеп берді маған. Қойшы? Қыздар, мен де күйеуге тигеннен кейін бір айдан кейін қылық шығаруға қайда оған дух жетпейді ғой екен. Сосын 1 жылға зорға шыдадым да, Коля дедім. Мен сенің кіріңді жуам, тамағыңды істеймін, балаңды туам. Мен саған құлмын ба дедім. Мен сол үшін алдым ба, қолымын ба саған дедім. Сөйтіп ем, Коляны 9 күн көрмей қалдым ғой. Не қылды? 10-ші күні көзім ісік қайта бастады, көре бастадым қайтадан. Ой, албас. Сонда жырқ еткізді ғой. Сөйтіп, орысшаны да ұмытып қалдық, ауылға да үйреніп кеттік. қаладан қыздар кетті ғой. Здравствуйте. Привет. Салим. Давай. Саржанба жеттіңіздер ме? Иә. Келдің ба? Азаннан бері күтіп отырқ сіздерді. Иә. Есікті жауып қойсын, терезеден кірдім, терезеден. Үйреніп қалған жерің көт, кере білсең, не болсынша. Қыздар таныспайыңдар. Менің күйеуім Коля, шын аты Қыдырбек. Коля. Мектепте орыс тілі пәнінің мұғалімі. Очень приятно. Өтірік. Бред. Трактор один. Беларусь 60, автомат коробка по полной комплектации. Аули зивен нормально. Қалжыңдап атыр. Жоқ, қалжыңдап атыр, шынымен. Трактор один, намыстармен. Қол бостай дай. Жоқ, постоянно дейін. Намыстармен. Тракторист? Да. Аули зивен. У нас зарплата много. Да? Сколько? Че? Зарплата сколько? Много. Сколько? У нас зарплата 3000. Сколько? Нормальная зарплата. У нас зарплата ауле живем, нормально. У нас зарплата 3000. $300,000. 200, нет? Қотыратқа соқырап тұру. Нормальный зарплата, ауыле живем. Сколько? Ой, сколько детей. Много? У нас зарплата, короче, ауыле живем, а у нас зарплата, короче, 3000. Куда я и басқа? Тысячи! Короче, у нас зарплата 3000 баксов. Баксов? Круто! Я так рад, денем квадрат какой. Коля, вы откуда? Вы откуда? Мен? Павлодардың қызымын. Павлодардың қызы, ұқсайсыз, атпақсыз. Нече нормально? Павлодарская, дерзкая, нече нормально? А вы откуда? А мен Алматы. Алматы? Шыныңды айтшы. Туған жерің шыныңды айтшы. Ну, ладно, Қордай. Қордайдан өтіп кетші. Мойындайым. Ақыртөбенің қызымын, Ақыртөбенің. Видно. Я так счастлив. Дипломмен келдіңіз ба? Я диплом. Қандай диплом? Медикпін. Медицина. О, біздің ауылға как раз медицина керек. Беконай классасын бар. Соған укол сауыры. Саламыз. Сізде дипломмен ба? А, диплом бар. СПТУ ма? Жоқ, специальный педагогический техничный университет. Төрт дипломыңыз бар ма? Я так рад. Қалай. Специальный педагогический техничный университет. Техничный? Тығылып оқыдыңыздар ма? Нече бывает? Техникалық. Денем квадрат. Таныспай. Шакизат. Очень приятно. Ақгүл. Может, черная роза? Ақгүл. Туған кезде қап бедіңіз. Нече? Апам қойған апам. Коля, көмір әкелдің ба? Әкелдім. Қайда? Тракторды. Алып келейін бар. Әкел. Көмектеспейсіз ба? Көмектеспей, біздің алды әйелге көмектесең не красиво. Западлы жетті. Коля, қайда барайын? Көмірханаға. Ауыр ғой мау? Істемейді, 200 кило істемейді. Көтірген ғой. Майя Мандиза қаша көтерді? 160 ба? Біздің әйел күні 200 ғой көтіне. Топпазда көмір лауын 300 О, әне, бұзау қуып жүр. Құлын қуып жүр. Ольга шешілген анапырғашы, осында апармайсыздар ма? Олимпиадаға. Бұзау мен құлымды қабақтелдік. Осында кетті қой. Неғой, Коля, ішіміз пысып кетті. Есіктің алдына шығып, арам шөп жылайық, онда жүрмейді. Ауылда жұмыс көп қой, помидоры кей, көшеті кей. Жоқ, анда бір, бей болса, бей. А, музыка. Дискет. Сейчас будет. Немножко подождите. Ой, телефон таппасаң, зажигалка. Зажигалка? Большой? Большой? Да, у нас в ауле зарплата большой, поэтому зажигалка тоже большой такой. Вот в ауле живем. Сенсорный телефон галакстанский. Галакси! Да, галакси. Вот нормально. Сейчас, девчонки мои, любимые, подождите немножко. Алло, приконай. Қаладан қыздар келді. Магнитофон тапқысы. Кесей көрсей. Алла сасай. Алла сасай. Малымат қандасай өзің қайсынмайтын, қайсынмайтын. Жындым мен? Диплом бар, беконай, диплом бар. Давай, давай. Все, сейчас будет, девчонки мои, любимые. Нормально? Вот, все, веселька продолжаем. О, мой друг, пьяный беконай. Шыбаппанаға жіберемесің ба? Кет жанаға, кет жанаға, кет жанаға! Мақыл тұра бер, айбай. Вот мой друг, Беконай. Танцпойындар, познакомитесь, у нее есть Запорожье. Беконай, диплом бар, берсектеген диплом бар. Берсектеген диплом бар, Беконай. Беконай. Шәкіздат. Вот. Эй, саған, мен әйелім емес қол? Да, олай бізді қыздар жігіттері вечеринканы жалғастырайық. Енді қаладан кейін, қыздар болғаннан кейін мен осы кешті орысша жүргізейін. Диджей Коля таппай. Следующая песня посвящается моему жену. Подружка Шахизата. От Беконаева. Эта композиция называется «Красный абрикос». Сізді егер ауылдағыларыңыз деп атса қайта беріңіз. Ауылда шаруаларыңыз болса қайта беріңіз. Қысып кетпін, қысып. Қойса дейм, соны Алматыдан мен іздеп кеп отырғы олар. Пятный лесін екен білмеймін өзім. Біліп тұрғы өзім, пятный лесін екен. Қойса ренжіп қалады ғой енді. Ренжіп қалмай. Извиняюсь, черная роза. Аккуль, аккуль. Следующая песня, композиция называется «Для тебя». Эта композиция называется «Бабушка моя». Апа, бүгін мен саған бір сыр айтайын. Бір сыр айтып көңіліңді бір қуантайын. Апа, менің ұнатқан қызым бар еді. Рұқсат берші сол қызды алып қайтайын. Апа, оның көздері қап-қара тұнық. Ашуланып ұрсам да мен тұрады ол күліп. Апа, үйге сол қызды келін қылайық. Таңертеңнен сәлем салып тұрсын дейді. Апа, үйге сол қызды келін қылайық. Таңертеңнен сәлем салып тұрсын дейді. Коля! Не могу! Коля, Коша! Не могу терпеть. Қойшай, Коля! Қойшай, деп саң! Сіз үйіңізден босанып кеткенсіз ау? Не болып қапты? Мойныңызда шынжыр ғой, шынжыр. Алтын ол. Самопал, самопал. Таза самопал. Таза алтын болса, Алматының балдары мойнымен бірге жұлып кетер. Ау, олай болса, қыздар жігіттер, мен сіздерді ауылға қош келдіңіздер дейіп отырып, мен сіздерді ауылым алтын бесігім атты бағдарламамен, бізде ауылда тек бағдарламамен жүреміз. Ауылым алтын бесігім атты бағдарламамен табиғат аясына алып шығып, трактормен қыдырдам. Қайда барамыз? Каналға барамыз, шомыламыз. Ой, қыздар, каналға барып суға шомыламыз. Ой, шомыламыз. Ой, купальнингімді кетіппін? Керек жоқ. Лай су ғой, көрінбейді. Следующая песня посвящается моему жену. Шахизата, красный перец. Чоғай. Красный курага. Красный абрикос.